Саламатсыздар ма окуучулар. Бүгүн биз 6-сынып математика китебинин 32-чи эсебин чыгаратын болабыз. Бизге берилген 32-чи эсеп мынадай. Кантты суу эртиндисиндеги суунун массасынын канттын массасына катнасы 17.3'ге катнасындай. Ондагы суунун массасы канттын массасынан 280 граммен артык. Кантты суу эртиндисинин массасы неше грамм? Деп сұраған. 17 дегеніміз бізде не болады? Судың массасын қанттың массасына қатынастырды. 17 амыз, яғни 17 бөлігіміз судың массасы болса, 3 бөлігіміз қанттың массасы. Осы екеуін қосқан кезде, я 17 аны қосамын 3 аға тең болады. Қантты су ерітіндісі шығады, яғни қантты су ерітіндіміз 20A. Ондағы судың массасы қанттың массасынан 280 граммен артық дейді. Бұл дегеніміз не деген сөз? 3А-ға 280 граммды қосқан кезде 17А шығады деген сөз. Бұл жерде ұқсас мүшелерді біріктіретін болсақ, 3А-мыз теңдіктің келесі жағына барғанда минус таңба болады. Яғни 280 грамм тең болады 17А-дан 3А-ны алып 14А. Бұл теңгенден аны табатын болсақ, 280 граммды 14-ке бөліп 20 грамм. Амыз 20 грамм екен. Енді бізге нені табыңдар деп сұраған? Қантты су ерітіндісінің массасы неше грамм деп сұраған? Бізде қантты су ерітіндіміз барлығы неше? 20А. Олай болса, 20А тең болады 20 көбейтілген. Аны біз неше грамм деп таптық? 20 грамм деп таптық. 20-ны 20-мен көбейтсем 400 грамм. Қантты су ерітіндісінің массасы яғни 400 грамм екен. Назарларыңызға рахмет.